Далай мәдениетінің бір бастауы Ботай қонысы. Қасиетті Айыртау топырағына халықаралық ескерткіштер күніне орай далалық семинар өтті. Шараға еліміздің түкпір-түкпірінен келген тарих және география пәні мұғалімдері мен ғылыми зерттеушілер қатысты. Мұнда өркениеттің көне мекені туралы кеңінен ақпарат айтылды, көрме ұйымдастырылды. Директормен Жадыра Мұқышева бөлісті. Ең алғаштың егер жылдардан кейін Исамбек Закариялы қазіргі таңда тың тақырып болып отыр. Сол кісі ең алғаш тауып, алғаш зерттеген ұстаз болған екен, тарихшы болған. Сол зерттеу жұмысынан кейін бұл Көкшетау өлкетану мұражайына тапсырған. Сосын Виктор Федорович Зайберт 80 жылы 10 жылдан кейін оны ары қарай ғылыми дәрежеде ары қарай жалғастырып алып кетті. Енді сол жерде айтайын дегенім, сол жәдігерлер қазіргі таңда енді сол Исамбек Закариялының осындай еңбегі үшін Алматыдан келген археолог ғалымдар ба барлығы бірлесіп бұл жәдігердің орны болуы керек, атауы болу керек деп осы жәдігерге ат қою құрметін сол кісіге тапсырған екен Исамбек Закарияға бірінші тапқандығы үшін. Сондықтан ол кісі өзінің осы жерде тұрған кезінде би шешен болған атасы Ботай, алтыншы атасы Ботайдың атымен атаған екен. Осылайша бұл жер қазіргі таңда танымал Ботай мәдениеті деп кетті. Көкшетау тауымен тұтасатын Айыртау сілемдері тарихтың небір сырын өзіне жасырып тұрғандай. Жыл артқан сайын 62 гектардан астам аумақтан Ботай мәдениетінің ескерткіштері табылып жатыр. Ботай мәдениеті деген кезде бұл біздің заманымыздан бұрынғы 4-3 жылға жататын мәдениет. Бұл мәдениетке біз сонау Есілден Жайыққа дейінгі аралықтан табылған энеолит дәуірінің ескерткіштерін жатқызамыз. Ал бұл Ботай мәдениеті мен Ботай қонысын біз ажыратып алуымыз керек. Ботай қонысы міне біз Айыртау ауданы Никольск ауылынан 1,5 шақырым жерде орналасқан ескерткіш қоныс бұл. Дәл осындай жәдігерлер мынау солтүстік Қазақстан өңірінен де орталық Қазақстан өңірінен де табылады. Олардың барлығын жалпы атпен Ботай мәдениетінің ескерткіштері. Ботайлықтардың сыры әлі күнге дейін толық ашылған жоқ. Күннен күнге дүйімді қызықтыру үстінде. Оларды дала архитектурасының негізін қалаушылар деп атаймыз. Себебі баспаналарының өзі тапқырлықпен жасалған. Барлығы 600-ге жуық тұрақ бар. Оның 250-ге жуығы зерттелген. Көпшілігінің диаметрі 6 метрді, ал ұзындығы 4,5 метрді құрайды. Үлгі 2022 жылы жасалыпты. Жердің астынан 1 метрдей қазылған. Жердің астын жертөле деп айтатындығы сондықтан, сосын барып бұл жердің астынан қазған кезде мынау қабырғаларына сүйектерді мынау араластырып отырған екен. Бұл сүйектердің жаңағы балшықтарды шашып кетпес үшін жасалынған. Одан кейін жаңа жердің бетінен бөренелерін сырғалаудармен мынау қиғаш-қиғаш етіп салу арқылы шатыр көтерген. Міне бұл баспаналар былайша айтқанда бір бірлеріне жапсарлас салынған, яғни өтпел арқылы бір бірлерімен байланысып тұр. Енді бұл шатырға қарап отырсаңыздар, бір шеге жаңағы пайдаланбай өздері бір бірлерін қиғаш етіп осындай бір технологиямен жасалған. Ботайлықтарды жұртшылық асауға алғаш ауыздық салғандар деп біледі. Атақты ғалым Зайберт мұны дәлелдеді. Ол бір күндік зерттеу жұмысы кезінде 6000 жәдігер тапқан екен. Арасында қамбарата түліне қатысы жоқ дүниелер де бар. Бұл жерде сүйектерден басқа тастардан жасалған қару-жарақтарды көруге болады. Яғни бұл ең бірінші тастардан жасалған дисктер деп айтамыз. Бұл көбінесе бұл дисктерді көбінесе осындай ағаштың көмегімен балға балта ретінде осындай дисктер жасаған. Яғни бұл дискті жасау үшін кәдімгі тастарды алып осындай бұрғылау станогы деп айтамыз. Яғни бұл Виктор Федорович Зайберттің үлгісімен жасалған бұрғылау станогы. Осындай бұрғылау станогының көмегімен осындай бір дискті бір апта мен бір ай аралығында жасаған. Яғни осы екі адамның көмегімен бұны тартып отырып тастардың ортасында осындай тесік жасаған. Келген қонақтардың ерекше әсер алғаны анық. Шара барысында олар білім мен тәжірибе алмасты. Көкейкесті мәселелерді де ортаға салды. Бұл іс-шара жаңағы археологиялық ескерткіштерді тек қана қазып, ғылыми түрде зерттеу, ол өте маңызды әрине. Ары қарай сосын оның сақталуы, қорғалуына байланысты біраз тақырыптар қозғалды. Бірнеше адам баяндамалар жасады. Енді соның бәрі үкімет тарапынан, жергілікті басшылық тарапынан қолдау көріп, ары қарай іске асады деп сенеміз. Сонымен қатар Меруерт Қиясбек алда көптеген зерттеу жұмыстарына белсене атсалысатын тілге тиек етті. Біз солтүстік Қазақстан облысында осы 22 жылдың қараша айынан бастап Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының солтүстік Қазақстандағы филиалы ашылды. Біз сол ұжымнанбыз. Енді осы өңірдегі өтетін барлық археологиялық қазба жұмыстарына, зерттеу жұмыстарына атсалысатын боламыз. Солтүстік Қазақстан облысында археология 1955 жылдан 57 жылдардан бері 55 жылдық тарихы бар археологиялық зерттеулердің. Тек олар бір жүйеге келтіру жұмыстары қазір міне биыл басталды. Біз бұрыннан бері қолмен жазылған, компьютерде теріп жазылған жұмыстардың бәрін
цифрға көшіріп, сканерлеп, осы уақытқа дейінгі болған археологиялық жұмыстарды менен танысып, соларды бір жүйеге келтіруге тырысып жатырмыз. Алдағы уақытта Ботай тұрағында визит орталық ашу жоспарлануда. Сонымен қатар мұражайдан тұру да жоспарда бар. 2023 жылы іске облыстық әкімдік тарапынан 108 миллион теңге бөлінген екен. Аснури Абдулла, Вадим Ударисов, МТРК.